Арманыңа жақында. Шахарымызда осындай атаумен футболдан турнир ұйымдастырылды. Айта кету керек, жарыста үздік атанған ұжым атақты Челси клубымен кездесуге мүмкіндік алады. Толығырақ тілші бейне материалында. Биылғы жарысқа 5 команда қатысып, өзара мықтыны анықтады. Солардың бірі Теміртау қаласынан келген ұжым. Славомир Гармайдың айтуынша, Теміртау ұжымы бұл турнирге алғаш қатысып отыр. Жас футболшылардың айтуынша, бұл додаға олар жақсы дайындықпен келген. Бұл жарысқа біз бірінші рет қатысып жатырмыз. Әрине толқып тұрмыз. Сайысқа жақсы дайындықпен келдік деп айта аламын. Маған осы спорт түрімен айналысқан ұнайды. Арманым атақты футболшы болу. Арманыңа жақында атты турнир биылғы жылы 5-ші мәрте өткізілді. Атап айтқанда жарыс Бауыржан қайырымдылық қоры мен Нұр Отан партиясының қолдауымен ұйымдастырылды. Сондай-ақ облыстық додада жеңімпаз атанған команда республикалық жарысқа жолдамалады. Ал республикалық турнирде жеңімпаз атанған ұжым Лондон қаласына барып, атақты Челси клубының мүшелерімен кездеспек. Бүгін бізде Арманыңа жақында атты облыстық футбол турнирі өтіп жатыр. Бұл турнирдің ерекшелігі, бұл турнирге балалар үйінде тәрбиеленіп жатырған жетім балалар қатысып жатыр. Осы жылғы турнирдің ерекшелігі жеңімпаздар облыстық республикаға қатысады, республикада жеңіп жатса, Челси футбол клубының Лондондағы академиясына баратын болады. Өткен жылы облыстық сайыста да республикалық турнирде де үздік атанған қарағандылық ұжым болатын. Олар Мюнхен қаласына барып, Бавария клубының футболшыларымен кездесіп қайтқан. Ал биылғы жылы Челси командасымен кездесу мүмкіндігі кімге бұйыратыны республикалық додада анықталатын болады. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.